жалпы учаскелік полиция инспектор және оның көмекшісі ең біріншіден ол профилактикалық іс шараларды жүргізеді. Оның арасында мысалға профилактикалық бақылауды жүргізеді. Профилактикалық бақылауға мысалға әкімшілік қадағалау белгіленген немесе қорғау нұсқамасы қойылған, сонымен қатар мінез құлқына ерекше талаптар қойылған азаматтарға, сонымен қатар бас бостандығынан айыру орындарынан мерзімінен бұрын шартты түрде босатылған сотталғандарға, сонымен қатар ауыр және аса ауыр қылмыстарды жасағаннан кейін жазасын өтегеннен кейін бас бостандығынан айыру орындарынан босатылған азаматтарға және содан кейін ауыр және аса ауыр қылмыс жасағаннан кейін оған мысалы жаза сотпен жаза белгіленіп, бірақ ауыр науқасына байланысты ол жазасын өте алмай, оған айыптау актісі шығарылады және сонымен қатар соттың қылмыс жасағаны үшін ауыр және аса ауыр қылмыс жасағаны үшін бас бостандығын айыру орындарынан ауыр науқасына байланысты жазасын өте алмай, мысалға осындай сотталғандар профилактикалық есепке алынады. Және осындай тұлғалармен ең біріншіден олар профилактикалық есепте тұрып, олармен профилактикалық іс-шаралар жүргізіледі. Яғни, мысалға, тұрғылықты мекен жайы бойынша олар тексеріліп, немесе учаскелік полиция пунктіне келеді, олармен профилактикалық іс-шаралар қолданылады. Және жалпы профилактикалық бақылауда болады, яғни учаскелік полиция инспекторының бақылауында болады. Яғни, мысалға, алда болашақта сол кісімен әкімшілік және қылмыстық құқық бұзушылықтар жасамау үшін. Жалпы өзім Петропавл қаласының 20-шы ықшам ауданында нөмір 12-ші учаскелік полиция пунктінде учаскелік полиция инспекторының көмекшісі болып жұмыс атқарамын. Негізінен сұрақтар әрқашан әртүрлі, бірақ кейбір кезде мысалы біздің құзыретінде емес та сұрақтар болады. Сол кезде біз әрине адамға баршалықты көмек көрсетеміз. Мысалға, жалпы көршілер шулайды, осындай мысалға жай тұрмыстық сұрақтар болуы мүмкін. Немесе мысалға азаматша өзінің бұрынғы күйеуінен алимент төлетуге қалай төлетуге болады деген сұрақпен келеді. Сол үшін ол мысалы біздің құзыретінде емес, сондықтан да ол азаматтық тұрмыстық қатынастар болады. Сол үшін біз сол азаматшаға көмектесіп, оны азаматтық сотқа жүгінуге немесе жеке сот орындаушысына баруға негізі жолдаймыз сол кісіні. Иә, кеңес береміз. Және сонымен қатар жалпы заң аясында кейбір азаматтар жай учаскелік полиция инспекторымен ақылдасуға да келеді. Яғни осындай сұрақта мысалы қайда баруға болады, немесе не істеуге болады деп осындай да сұрақтар болады. Бас бостандығын айыру орнынан шыққаннан кейін есепке қойылады, яғни профилактикалық есепке, мен алдында айтып тұрғандай профилактикалық есепте тұрады. Содан кейін өзінің мысалға тұрғылықты мекен жайы бойынша белгілі бір учаскелік полиция инспекторіне тіркеледі, яғни ол оған учаскелік полиция инспекторы өзінің профилактикалық жұмыстары жүргізеді. Яғни ең біріншіден тұрғылықты мекен жайы бойынша тексеріс, сонымен қатар түнгі уақытта тексеріледі ол. Онымен профилактикалық жұмыстар жүргізіледі, профилактикалық әңгімелесу жүргізіледі. Содан кейін сол шартты түрде мерзімінен бұрын босатылған сотталғанға, мысалға өзінің тұрғылықты мекен жайы бойынша қаладан тыс шығуға болмайды. Ол да учаскелік полиция инспекторының бақылауында тұрады. Әрине, негізінен жиі болып тұрады осындай тұрмыстық зорлық-зомбылық. Ең біріншіден ол мысалға әйелін арыздануы бойынша, немесе учаскелік полиция инспекторының өзінің белгілі бір профилактикалық іс-шараларды мысалға жүргізіп, оны анықтай алады. Жалпы ең біріншіден тұрмыстық зорлық-зомбылық жасаған адамға қорғау нұсқамасы шығарылады, немесе сотпен ерекше мінез құлқына ерекше талаптар қойылады. Қорғау нұсқамасы мысалға 30 күнге қойылады, ал мінез құлқына ерекше талаптар 3 айдан 1 жылға дейін. Осының арқасында осы тұлғаға мысалға жәбірленушіге қатысты белгілі бір мысалға оған тұрмыстық зорлық-зомбылық көрсетуге болмайды. Мысалға кейбір кезде онымен сөйлесуге, немесе оның артынан қудалауға болмайды. Соның арқасында учаскелік полиция инспекторы аптасына бір рет осы адамды тұрғылықты мекен жайы бойынша тексеріп, онымен профилактикалық іс-шараны жүргізеді. Профилактикалық әңгімелесу ең біріншіден жүргізіледі.
Жалпы негізінен, мысалға, алкогольдік ішімдіктерді ішу, ең біріншіден. Сонымен қатар, стресстік жағдай, мысалға, кейбір адамдар жұмысынан айырылады. Содан кейін өзінің бар ішіндегі сезімін ашуын әйелдерге, мысалға, көрсетеді. Осылай. Мысалы, қазіргі кезде бізде осындай республикалық акция жүргізіліп жатыр. Зорлық-зомбылықсыз 16 күн деген. Осының арқасында бізде, мысалға, біздің аумақта жатқан осы тұрмыстық зорлық-зомбылық жасаған адамдарды біз тексереміз мекенжайлар бойынша және әрине тағы да профилактикалық жұмыстарды жүргіземіз, профилактикалық әңгімелесу. Және тағы да осында қатаңдату бойынша қорғау нұсқамасына адамдарды қоямыз. Я өкінішке орай қазіргі осындай жағдай көбейіп жатыр. Мысалға, кәмелетке толмаған азаматтар осындай темекіні сатып алып, емін еркін түрде мысалға шегіп жатыр. Бірақ ең бастысы дегенмен учаскелік полиция инспекторы және кәмелетке толмағандар істері жөніндегі учаскелік полиция инспекторы мектепте оқушылармен және ата-аналармен профилактикалық әңгімелесу жүргізіп тұрады. Ол міндетті түрде жүргізіліп жатады, бірақ дегенмен әрине осындай фактілер болғанымен ең біріншіден кәмелетке толған азаматқа біз айыппұл сала алмаймыз, белгілі бір жасқа жетпегенмен, сондықтан оның атасына 441-ші бабы бойынша айыппұл салынады. Бала арманы болған еді, соның бала арманы арқасында еңбек еттім, содан кейін ішкі істер органдары Шырабек Қалбаев атындағы Қостанай академиясына түстім, сол жерде 4 жыл оқып, не биыл осы академиядан түлегі болдым. Және қазіргі осы таңда осы жерде Петропавл қаласында жұмыс атқарамын. Жалпы мектеп кезінен мен бірінші сыныптан, бірінші сыныпқа дейін қазақша оқыдым. Алтын белгімен мектепті бітірдім. Жалпы ол негізі әжемнің ұсынысы болды ата-анама деген. Яғни үлкен немеремізді қазақ сыныпқа берек деді. Егер де бір нәрсе шықпаса, қиын болса, орыс сыныпқа ауыстырып аламыз деді. Бірақ дегенмен, енді тіл маған жеңіл келді. Осы мектепте онша қиындық көрген жоқпын. Негізі жеңіл болды. Мұғалімдер жақсы болды. Мысалы, сыныптастарым көмектесті. Ата-анам мысалы қолда болды. Сондықтан да оқуым қиын болған жоқ. Және қазақ тілін сүйіп алдым. Не негізінен қазіргі қазақ тіліміз ол біздің болашағымыз деп айтуға болады. Негізі ең біріншіден ол азаматтардың жалпы өзінің талпынысы, я өзінің қалауы болу керек. Қазақ тілін білем деп, оны арғартай дамыйым деп, арғартай жеткізем басқаларға. Ең біріншіден ол ата бабамыздан келе жатқан қазақ тіліміз ғой, я ана тіліміз деп айтуға болады. Мысалға неше түрлі көркем туындылар бар. Мысалға Мұхтар Әуезовтің Абай жолын айтатын болсақ, осында неше түрлі көркем сөздер бар, бірақ дегенмен қазіргі кезге келетін болсақ, сол сөздер көнеріп, ол мысалға жоғалып қалды. Сонымен қатар, біз қазір басқа да тілдерге ұмтылсақ, біздің қазақ тіліміз де жоғалуы мүмкін. Сондықтан да мен ойымша жастардың ең бірінші әрине қазақ жерінде өсіп, өзінің туған жерінде өсіп, қазақ тілін білуге енді парыз деп ойлаймын. Сондықтан да өзім басқа ұлт өкілдерді қазақша сөйлеп тұрғанын көрсем, өзім қуанамын шын айтсам. Мысалға, себебі ол дұрыс енді, ол өте тамаша және сырттан өте әдемі көрінеді. Және қазақтардың да, мысалы, қазақ тілінде әдемі, көркем, әдеби сөздермен сөйлеген кезде де әрине жүрегім лауланады. Негізі күнделікті, мысалы, қазақша, қазақ тілінде құжаттарды жүргіземін, әріптестермен, мысалы, басшылық құраммен қазақ тілінде сөйлесемін. Тұрғындармен мысалға қазақ тілінде тілдесемін, себебі бізге әртүрлі ұлт өкілдері келеді ғой. Орыстармен қазақтар да, солармен әрине қазақ тілінде сөйлесемін.